Hayırlı kesh Eurasia 1-ci arnasında көремиз сиздермен Руслан Өтепбай. Ара бултының азаматына ұзатылған қазақтың қызы әлеуметтік желіде сынның астына қалды. Қалың малы 10 миллион болған келіншектің көздегені ақша ма, махаббат па? Араб күйеу баламен бүгін танысамыз. Ал таныс бас бұрын кешегі бағдарламаны бір шолып шығайық. This is for mahar. Mahar 10 миллион теңге. 10 миллион теңге. 10 миллион теңге. Бұл арабқа тұрмысқа шыққан Динара Мұсабаеваның тойынан үзінді. Қалың малы 10 миллион болған қалыңдықты желіде бірі қолдаса, келесілері сыңның астына алған. Мен ондай массовый негативті күткен жоқпын. Мен хайп үшін деген жоқпын кеуге. Сонда сіз соншалықты апарып келетінде. Алғашында не күттіңіз? Сізді бәрі қолдайды, құтты болсын айтады, батасын береді деп ойладыңыз ба? Мен ешкімнен құтты болсын, құттандар деп кеуге деген жоқпын, тағы да айта кетейін. Мен өзім бақытым үшін тиіп отырмын. Сол себептен біреудің сөзін елемейін десем де ана жерде қарғыс сөздер бар да. Соған кішкене көңілім қалғаны бар. Араб жігіт пен қазақ қызының қалай танысқаны қызықтырды бәрін. Динараның айтуынша Дубайға қыдырып барған қыз қалыңдық ата-аналарын білмеген. Сол кезде жаңағы подругамның достары, жаңағы тоже Саудовская Аравия азаматтары бізді таныстырған болатын Султанмен. Сол сәтте екеуміз араласып, мені ресторандарға шақырып, өзін маған деген вниманиясын көрсетіп, махаббатын көрсете бастады. Бірақ екеуміз сол сәттен араласа бастадық. Сізді бір көргеннен демек ұнатып қалды ма Султан? Иә. Бір-біріне бір көргеннен ғашық болған жұп шырайлы Шымкентте дүбірлі той жасайды. Қазақтың салт дәстүрі аяқ асты етілмейді. Десе де махаббат вальсін араб әніне билепті. Динара мен Султан Әзиздің тойын көріп көңілі толмағандар да табылды студияда. Сіз ладно, үйлендіңіз, өзіңіз кішкене рия болып кеткен сияқты. Просто енді бұлар болды ғой енді. Просто қаншама қазақ қызына теріс тәрбие беріп жатсыздар да. Иә. Көгілдір экран, әлеуметтік желі деген нәрсе тәрбие құралы болу керек. Адам өз санасына байланысты. Вот именно санасына байланысты. Сіз енді әлеуметтік желіден андай нәрсені көрсетсеңіз, 10 миллионды көрсетсеңіз, ой, қалың мал деп. Конечно, адам санасы өзгереді ғой. Бізде әлеуметтік желіні қараймыз да. Кешіріңіз, сіз үйленгенсіз ба? Мынандай вайбсіз, мен атақты болуым керек деген сияқты. Кім? Бағдарлама барысында Динара алғашқы тұрмысы жайлы да тіл қатты. Айтуынша, экс жарымен тіл табыса алмағандықтан некесі сәтсіз аяқталған. Егер мен күйеуім жамандағаным емес, бірақ күйеуім айтып тұрсыз ғой сіз жаңағы күйеуіңіз мынандай болды ма, мынандай болды ма деп жатырсыз. Ақтама қойсаңыз да болады, мен екі қабат кезімде ажырасып кеткенмін. Егер де көргісі келетін әке болса осы 10-ға дейін, 10-ға толады скоро қызымда. Бір рет туған күнімен звондап, жылына бір болатын туған күніне звондап. Мен сен әкең боламын, енді кішкене есің кірді ғой қызым. Туған күніңмен деп айтқан жоқ. Мен соған ренішім бар. Дүйім жұрттың талқысына түскен жұрттың жұрт білмейтін қандай шындығы бар? Араб күйеу бала неден қорқады? Бүгін көреміз. Ең бірінші рет Динараны көрген сәтте қандай сезімде болдыңыз? When you see me first time, what you feel? This feeling, it's weird feeling, you know. I never have this feeling before. Mm-hmm. And then after a little bit time, I understand this feeling, it's love, you know. It's not any feeling. Бұл сезімді айтып жеткізе алмаймын. Бұндай сезім ешқашан болмағанмын, дейді Динара көрген кезімде. Уақыт келе мен түсіндім бұл махаббат екенін, деді. Өйткені бұндай сезімді бірінші рет сезіндім өмірімде, деді. Махаббат үшін өзіңіз танып білмеген, көрмеген елге келуге қалай шешім қабылдадыңыз? For me, of course, you know, this feeling, the first time I feel in love, you know, same this. It's crazy in love. And well, me as I'm coming, you know, Kazakhstan is nothing, you know. Me, I can do more than this even for her. Қазақстанға келгенім ол тек қана не емес, бұл қыз үшін мен көп нәрсеге барамын деп айтып жатыр. Конечно, мен махаббатым, бұндай махаббат мен өмірімде бірінші рет болуы, конечно, неге келмеске деп айтып жатыр да. Енді түбіне дейін былай түсіндіріп айтайын десем, мен өзім түсініп отырмын да, мағынасын бұның айтып жатқан, оны бір
тілде жеткізудің өзі бір қиын болып жатыр да маған, бірақ махаббат үшін көп нәрсеге барамын деп отыр. И бұл Қазақстанға келгенім бірінші бұл ісім емес, мен көп нәрсеге дейін барамын сен үшін деп айтып жатыр. Ендеше құрметті сарапшылар, ғибрат, студияға Біріккен Араб Әмірлігінің азаматы, біздің Динараның жолдасы, күйеу балаң шақырамыз. Султан Абдул Азиз Бино Мирахты шақырамыз. Султан Азиз, welcome to Kazakhstan. Welcome to number one program, Kurems. Thank you. Welcome to Kazakhstan and we are welcome to our number one channel. Мен айтқан дағылшынша аударып отырсыз ба? Аудармашы. Жалпы, Қазақстан қалай екен? So the first question is generally, how the Kazakhstan is for you? My feeling for Kazakhstan, I love it, you know. It's a beautiful country and too much warming. And I love the people, I love the culture, I love everything, you know, about it. Бірінші айтқым келгені Қазақстан өте әдемі мемлекет деп ойлаймын. Бүкіл елді, бүкіл жерді сүйіп өтемін, иә. Маған қатты ұнайды. Ең бірінші жаңа әсерім өте жақсы. Қазақстаннан қазақтың қызын алған екенсіз, демек, біздің қазақтың қыздары сіздің жақтың қыздарынан әдемі болып тұрғаны ма? So the question is, you are taking the Kazakh girl from our Kazakhstan country. So the question is your Dinara, our Kazakh girl, is more beautiful than your own girls in your country? This is a crazy question, but every eye see the beauty, you know, in the person. And my eye see the most beautiful, you know, girl, you know, in Dinara. Бұл өте қызық сұрақ деп ойлаймын. Дегенменен жаңағы сұлулығын туралы айтып кетсек, көз сұлулығы және жан дүниесін жақсы көргенмін. Сондықтан да Динараның шын жан дүниесін сүйіп өтемін. Араб қыздары жайлы айтсаңшы, араб қыздардан табылмады ма? Олар өйтіп сараласпайды ғой қыздар. Оның өзінің де жеті әпкесі бар ғой, ондай сұрақ негізі не өместен деп ойлаймын. Ондай қыздарпен салыстыру. Айтыңызшы, қазақ қызының әйелдікке алғандағы мақсатыңыз не? Мақсаты. So what is your main purpose? What is your main aim? Why are you taking a Kazakh girl, the girl from Kazakh nationality, as your future spouse and future wife? You already know, everyone know this information. Love don't have nationality. Барлықтарыңыз білетіндей, жаңағы махаббат ұлтқа қарамайды. And when I see her, you know, I feel a connection between me and her. Ең біріншіден мен Динараның арасында жаңағы бір-бірімізге ұқсастық және де такая некая связь болған ғой, соны айтып тұрған. Сұлтан Азиз, айтшы, пожалуйста, бүйтіп айтасаңызшы, анау хейтерлардың әңгімесіне мән берме, бақытты болыңдар. Сосын андай қызымызды аяла. И еще артында 19 миллион адам. Шайды өзің. Please don't pay attention to our haters, to that those people who don't like and do not understand your relations. Are please, you have to take care and you have to love all of your life our Dinara, our Kazakh girl, because behind of our beautiful Kazakh girl is 19 million Kazakh people. Of course, you know, it's like a relations. Of course, it's a joke. Ұқсастықты байқадым дейді. Бірден байқаған ба, әлде уақыт өте байқаған ба? Жалпы, бұл менің болашақ әйелім деген ұғымды қалай білген? The question is, as you told Mr. Sultan Azizlik, you have felt the kind of identity and you feel Dinara from the first time. Yeah. And you love her. How did you feel that? How did you understand that she's yours from the first sight? Yeah, did you really love her as a love from the first sight? Yeah, when I see her, I just look at her eye, without we talking with me and her. You know, I just feel, you know, this person, you know, it's gonna be future with her. I have the strong feeling deep. Ең бірінші кездесуден мен осы сезімге жаңа сезімге пайда болдым. Оның көзінен байқадым. Жаңағы менің болашақ жарым, болашақ әйелім бұл қыз болатынын. Сіз Абдул
Aziz Mirza, romantiksiz mi? Mr. Abdulaziz, romantik. Are you romantic? Болат та жетиңиз ортасына өскен еркек романтик өте сезімтал. For my wife, of course. 100%. Я әрине, мен романтикім тек қана өзімнің әйеліме 100% романтик. Романтик болсаңыз, атанасы қалай қабылдады? Динараға қалай сөз салдыңыз? Романтик болсаңыз, Динараға қалай сөз салдыңыз? If you are real romantic, how did you make your first like your marriage proposal to our Dinara? I make it in a restaurant. Choose good restaurant. I buy the ring, and then we make the marriage, you know, like European style, you know. He invite me. Okay, yeah. Мен әдемі мейрамханада сөз салдым. Жаңа ұсыныс болды. Мен оған жүзікті сыйладым, кольцоны, сақина сыйладым. Және біздің тойымыз европейский стиль ретінде өткен, иә. Шағын жарнамадан соң Султан Азиздің қазақтың қызына қалай ұсыныс айтқанын бірге көретін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Шынымды айтсам, ешқандай үрей дегенге қорқыныш деген сезім болған жоқ. Себебі мен шынымен де Динараны сүйемін. Енді қыз беріп отырық қой. Мен бойдақпын. Күйеу бала болғым келеді, қарындасым бере ме екен маған? Қазақстан өте бай ел, 10 миллион туфта. Мен неше рет тойға барып жүрмін, одан да көп беріп атқанымды көрдім. Қазақстанға көшіп келді. Ар жақта 7 жаңағы әпке қарындасы бар. Ол кісілердің барлығы тұрмысқа шығып кеткеннен кейін, бұл кісінің ата-анасына кім қарайды деген сұрақ. Шымкенттік қыз бен дубайлық жігіттің тойы елді ерен еткізді. Желі қолданушылары қазақтың қызы ақшаға сатылды десе, өзгелері хайп қуған қыз деді. Ал шынтуайтында қалай? Султан Азиздің атанасы тойға не себепті келмеді? Олар келінің қабылдады ма? Күйеу бала Динараға сезімін қалай білдірді? Сюжеттен көрейік. Yeah, that's me. Yeah, бұл мен. Осы бір рәсім үшін арнайы Сауд Арабиясынан келді ме, Султан Азиз? Yeah. Mr. Sultan Aziz, to make such kind of their tradition, have you come exactly straight from Saudi Arabia to Kazakhstan? Direct, you mean direct fly? We don't have direct fly, you know, I go like... Yeah, the special, like for making this special tradition, yeah. For special marriage propose. Did you come from Saudi Arabia? For married? Yeah. Married. For making a marriage proposal. Yeah, of course, just for married, you know. Because this Kazakhstan is the first time I come. I just want to be near my wife. Қазақстан еліне, Қазақ елімізге бұл бірінші келуім, бірінші визитім. Әрине, Динараға сөз салу үшін келдім. Динара үшін келіп отырмын. Енді қазақтың қызы өзге елде бір қорқыныш, қолқыныс болды ма? Динара маған жоқ десе, қалай күн кешем деген сұраныш. Mr. Sultan Aziz, did you worry about, did you excite a little bit? What kind of feelings did you have? Because Dinara is from Kazakh nationality, Dinara is from Kazakhstan country. It's kind of another nationality for you, like international girl. What did you feel? Can you describe your feelings, please, right now? Me as a Sultan, I am different mentality. I never get panic, you know. For me, for love, I love every moment, you know, from I meet her until I get married to her. And then I see her family, I see the tradition, I love, I enjoy every moment. Шынымды айтсам, ешқандай үрей дегенге қорқыныш деген сезім болған жоқ. Себебі мен шынымен де Динараны сүйемін. Сондықтан да барлық осы біз өткізген бірге жаңағы сәттерді сол Динараға арнап отырмын. Сондықтан ешқандай үрей қорқыныш деген сезім мүлдем болған жоқ. Султан Азиздің жаңа сөзінде традиция деді, салт-дәстүр. Иә. Салт-дәстүрді қабылдап жатыр ма, үйреніп жатыр ма? So, as we were told telling about before, the word was a tradition. How about
traditions? Are you taking Kazakh traditions for yourself? Do you like it? What do you feel? Of course, I love tradition, you know. I love the history behind, you know, everything, you know, we do, you know. Әрине, әрине мен қазақтың салт-дәстүрлерін бәрін сүйемін, маған қатты ұнайды. Және де мен оларды қатты осы салт-дәстүрлерді, бүкіл традицияларды құрметтеймін. I'm already my wife, you know, she explain every steps, you know. Like түшшеді ма? Әрбір Динараның қадамымен жаңағы қазір мені де бәрі ұнайды. Қазір сіз біздің Динараның шаңырағын аттаған кезде сізді ата-анасы қалай күтіп алды? So when you came home the first time to Dinara's house, how did Dinara's parents, her mother and father, they meet you? How did they meet you and what was it their first reaction? First reaction, it was, you know, surprise, you know, because I come from another country. For them, it's big surprise. When I enter, you know, they welcome me, you know, too much food, too much welcome. And too much warm feeling, you know. Same I am with my family. Динараның ата-анасы өте жаңағы қонақжай халық болғаннан кейін өте жылы-жылы сезіммен, жаңа құрметпен мені қарсы алды. Және де кішкене де болса да олар таңғалып қалды. Сөйтіп сонау басқа өзге елден келіп отыр. Басқа мемлекеттен бізге келіп отыр. Султан Азиз де табалдырық таттыған тұста таңғалған шығар. Өткені қазір қалай күтіп алғанын бірге көрейік. Қазақтың салтымен, дәстүрімен Бейне материалға назар аударайық. Динара, қызым. Енді жел арқылы танысып жатырмыз. Құдағиым менен 2 жас кіші екен. Құда 64-те екен, Құдағи 54-те екен. Екеуі де енді жап-жақсы кісілер, жаңағы Құда жағы строительный компанияда істейді екен, Құдағи үйінде отырады екен. Жаңа қыздары бар, немерелер бар ол кісілердің де. Жаңағы оларда қуанып жатыр. Басында жаңа жалғыз бала ғой, жібермейтін шығар деген ой болған мен деді. Сол кезде ол кісілер айтыпты: "Сенің бағыңды біз байламаймыз. Бұл сенің өмірің. Егер сен сондай жақсы көріп тұрсаң, біз неге сен ұстауымыз, ұстаймыз. Бара бер" деп айтыпты. Ол да мұсылман ел екен ғой, Құдайға шүкір. Мұсылмандар екен ғой деп айтыпты. Султан Азиз, байқадың ғой, бізде мешітте һәм және үйге кірген кезде 10 аяқпен, 10 қадаммен басып кіреді. Mr. Sultan Aziz, as you noticed before, in our mosque, in our Kazakhstan tradition, when we go first to the new house, new building, to the new family, we step with our right foot. As a Muslim tradition. Ал бұл салт-дәстүрді қалай түсіндірді сіздің ата-енеңіз? Отқа май құюды. And how did Dinara's parents, how did they explain you this tradition to put the oil to the fire? Everything was organized and she just explained with me the words and she just gave me idea, you know, before we come. And I was ready, you know, everything was ready and I do it, I enjoy it. Бәрі жақсы болды, бәрі оңды болды, бәрі орынды болды деп ойлаймын. Себебі жаңаға барлық ол алдын ала бәрі ұйымдастырылған. Динара маған көмектесіп жүрді, Динара маған бәрін түсіндіріп айтып жүрді. Рахмет. Зайыр, қандай сұрағыңыз бар? Султан, ассаламу алейкум. Welcome to Kazakhstan. Динара, жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, 7 қарындасы бар деп, бұл кәдімгі шынайы сұрақ. Әпкелері, қандастары. Өзің туған ба? Иә. Аха. Шынайы сұрақ қой, айтыңызшы. Енді қыз беріп отырық қой. Мен бойдақпын. Күйеу ала болғым келеді, қарындасын бере ме екен маған? Бір қарындасын. Mr. Sultan Aziz, as you told, like you have 7 siblings, even 8 siblings, 7 sisters. Well, and this guy is single. And мен де романтикпін. I'm also a romantic man as you. And will you give me your own sister to me as a wife? In our tradition, of course, you know, he look like, you know, a good guy, you know. And in our tradition, he have to, you know, come, sit,
with one of my sister, you know, and just chat with her, you know, for 10, 15 minutes, you know, if they have connection, if they were married, you know. Әрине, неге бермеске? Сіз жаңағы біздің мемлекетімізге келесіз, біздің салт-дәстүріміз бойынша, біздің қызымызбен сөйлесу керексіз, бір 10-15 минут. Әрине, егер жаңағы көңіліңізден шығатын болса, жүріңізде, жаңағы жүрегіңізде лүпіл болатын болса, жаңағы болады, иә? Ұялып беретін ашаңыз болу керек еш. Бірақ мен айтыңыз, бай емеспін. But I'm not so rich. Бай емес, бірақ әнші, дауысы жақсы. He is not rich, but his voice is very good and beautiful. He is a singer. Yeah, we can make concert in Saudi. Don't worry. Сауд Арабия концерт, иә. Сұлтан Азиз, концерт деп қалдық. Жалпы, қазақтың тойы мен сіз жақтың тойының айырмашылығы бар ма? Mr. Sultan Aziz, what is the main difference between Kazakh wedding and the wedding in your country? The tradition, it's look like similar, you know, the wedding, but in Saudi we separate the man from the women. But everything else is exactly the same. Негізінен салт-дәстүрлеріміз ұқсайды, бірақ біздің елімізде, егер той өткен кезде, ер кісілер, ерлер әйелден былай бөлек отырады, бірге отырмайды. Бөлек өтеді. Біздің той қалай өткенін бірге тамашылайық, экранға зер салыңыздар. Sultan Aziz, тілек көп айтылған шығар тойда, иә? Mr. Sultan Aziz, did you hear, did you accept a lot of good congratulation words, good toasts for you personally? Like a lot of people congratulate you so much. Yeah, yeah, almost all of them. Yeah, әрине, барлық адамдар мені жаңағы тост айтып, құттықтау сөзін жеткізген деп сөйледі. Бұл тойды кім көтерді, қаражатын? Өзім сол кезде перевод тап тұрған болатынмын, тілектерін бәрін. Бұл тойдың қаражатын кім көтерді? Соны қоясыз, қызық. Енді түсінікті ғой, енді жігіт болған еді. Бұның қаражатын анам paid, Mr. Sultan Aziz. 10 миллион қаражат. Who paid for the whole party, wedding party? Абасы өзінің той қарасы ғой, өзі сол жерде жұмыс істейді. As I know, you know, it was part of the mahar organized. Sorry. I was told, you know, the organized the wedding, it's by the mahar, you know. Менің бойынша, жаңағы бұл тойды мен қалың мал бердім ғой. Сол кішкене сол ақшадан алынып отыр, иә? Иә, өзім жеке мамам өзі ғой. Тойда жігіт жолдас болды ма, күйеу жолдас? Did you have for example, you were as a bride and bride and you are bridegroom. Did you have a friend, bridegroom friend as a special traditions? Енді жаңа айтыңызшы. Қазір жауап берсін. Ойы. Saudi, you mean? No. When you had a wedding party, yeah. As our traditions, for example, Dinara, she is a bride. Yes, yeah. She's a bride, and she has to have like a friend. Yeah, best friend. Yeah, best friend right near her. And you are bridegroom. You are groom. Did you have a friend near you? Yeah, I had. You know, I already meet him before. You know, it's a family friend. You know, it's his name. What possible was Қуаныш деген дружка болды, күйеу жолдасы жаңа, иә? Сол мен оны жаңа Қуаныш баланы бұрыннан танимын, иә? Менің кішкентайымнан өсіп келе жатқан досым болады, менен үлкен. Сейчас жақсы. Гүлмира, қандай сұрағыңыз бар? Жаңағы ойым деп қалды ғой, жаңағы 10 миллион бергенге сол жақтан тойдан сол ақшадан алып той жасады деп айтып қалды ғой ойын. Иә. Менікін айта барыңыз. Қазақстан өте бай ел, 10 миллион туфта. Мен неше тойға барып жүрмін. Одан да көп беріп жатқанымды көрдім. Иә. Жаңағы ой қайта деп айтыңызшы. As you are telling, like you are giving as a special tradition mahar, yes, as a 10 million tenge.
And I was in different countries. I was before in different international wedding parties before. And 10 million tenge is kind of a little amount. Because I know and I saw a lot of the amount was much bigger, more than 10 million tenge. Because so this I am is money, single. It's a very little. I know. Maybe more for you, you know, but the other people is different. Maybe you deserve more. Belki bu 10 million tenge sizge kişkentay aqsha chiqar, biroq adamlar har turli. Juz, onda durs tushundirmepsiz o siz. Men aytib otirman. Meni bu soraq bor da. Toy qaling malda janaga odan da ko'p berganda ko'rdim deb aytaman men. Одан кейін жаңағы айтты ғой, мамасы су тойханада жұмыс жасайды, жасап береді. Біз қазақтар кең адамбыз. Динара ханым айтқан мырза. Иә, түбегейлі көшіп келді ме Қазақстанға, Динара ханым? Түбегейлі көшіп келді, иә, Қазақстанға. Түбегейлі көшіп келді. Қазір неке қағазымызды алсақ, вид на жительствоға кірдік. Осында тұрады. Бұл азамат, мен бұл ел азаматтығын ала. Қазақтың жері менікі деп келген жоқ. Оны дұрыс түсініп отқан жоқ еркектер ше. Динара ханым қараңыз. Әте бізде мынандай бар қазақта. Иә, иә. Ең бірінші үйленгеннен кейін жігіт әйелінің разылығын емес, ата-ананың разылығын алу деген дұрыс па? Дұрыс па? Енді қараңыз. Бізде ұл балаларда ол жалғыз ұл болса жақсы, ата-анасына ұл қарайласады бізде қазақта. Енді қараңыз, бұл кісі Қазақстанға көшіп келді. Ар жақта жеті жаңағы әпке қарындасы бар. Ол кісілердің барлығы тұрмысқа шығып кеткеннен кейін бұл кісінің ата-анасына кім қарайды деген сұрақ. Ол елде қалай үйленеді, ол сразу бөлек шығады. Ол үйде ата енесімен бірге тұрасың, сол салт-дәстүрлер сонда сондай. Ананы жу, мынаны бит деген понятие жоқ олар. Сен сұрақ жақсы қойдың негізі. Бірақ қазақ бәрібір тектілігін ұстап. Солай сұраңызшы, Алан мырза, ата-анасы деп қой. Ата-анасы Динараны қалай қабылдады? Сұлтанның ата-анасы. Мистер Султан Азиз. How did your mother and your father, your parents did accept? How did they accept Dinara? What was their reaction, your mother and father's? Already from I grow up, they already know I'm crazy. I already tell them, you know, I'm gonna have international relationship. I'm gonna be international person. For them, it's not big surprise, you know, for crazy Sultan. Менің ата-анама бұл жаңағы олар қатты таң қалмады. Себебі бала кезімнен олар мені білді. Жаңағы мен халықаралық некеге халықаралық мысалы қатынасқа өте жақынмын. Соған жақсы қарады, мені қолдады ата-анам. Дубайлық жігіттің тоқал ұлатыны рас па? Динара оған келісімін бере ме? Жарнамадан кейін білеміз. Иә, сізбен келісем. Бұл менің ең бірінші тұңғыш алғашқы махаббатым. Бұл сіздің соңғы махаббатыңыз болып қала ма деп сұраңызшы. So we have understand clearly that this is your 21-ші ғасыр бұл қазір. Бәрі болып жатыр. Сөгізі сен сөзінде қазақтың қыз шетелге тимейді. Докажу сөгізі. Ол кезде 1000 доллар, ол кезде доллардың құны 150 теңге болады. Мен сол кездің ақшасымен 1000 доллар бердім. Бірақ менің ата-анам ол 1000 долларды ұзақ уақыт қабылдамай қойды. Қызылорда, Шымкент, Тараз 500 мыңнан 5 миллионға дейін. Қазақтың жігіті болсын, қандай ұлт болсын, қалмал қалың болу. Он миллион теңгелік қалыңдық. Әлеуметтік желі дәл осылайша Динара Мұсабаеваны сынға алды. Дубайлық жігітке ұзатылған қыздың өкініші қандай? Араб күйеуі тоқал ала ма? Ерлі зайыптылардың шетелдегі демалысы қалай өтті? Сюжет көрейік. Сіздің алғашқы махаббатыңыз ба деп сұраңыз. Is it your first love? Yeah, 100%, you know, because this feeling, I never have this feeling before. Yeah, сізбен келісем, бұл менің ең бірінші тұңғыш алғашқы махаббатым. 100%-ға келісем, себебі Динарға дейін осындай керемет махаббатқа деген сүйіспеншілік, махаббатқа деген толы сезімге, сезімде мұндай болған жоқ.
Динара мен ең бірінші рет сондай сезімге алғашқы махаббат екенін түсінікті. Енді бұл сіздің соңғы махаббатыңыз болып қала ма деп сұраңыз. So we have understand clearly that this is your first real love. But the question is it your last love? The last love, yeah. I'm going to die with this love. Мен осы махаббатпен өлуге дайынмын. Біз халықтан Сұлтан Әзиз бен Динараның махаббаты жайлы сұраған едік. Олар не деп жауап берді? Экранға назар аударайық. Араб жігіті мен қазақ қызының басқосуы 21-ші ғасыр ғой қазір. Бәрі болып отыр. Ол ұлты басқа болған, мен махаббат болса болды. Сол мен ой. Қалың малына қыздың 10 миллион берді, өзіңіз көрсеңіз. Сізге жалпы өзіңіздің ойыңызша қанша қалың мал берген дұрыс немесе берер едіңіз өзіңіз? Ал ол жағын білмеді, ол жағын ойламаппын әлі. Енді 10 миллион қалыңдық сіз үшін қанша? 10 миллион ол көп шығар өте. Өзіңіз қанша берер едіңіз? Ал айта алмаймын ол жағын. Айтпайсың ба, мынанша берем деп тік қоймайсың ба мақсатыңды? Неге істейсіңдер? Ән айтты 300 мың теңге деді. Жас бала ғой бұл әлі. Шамамен енді өзіңіз қалай естіп жатырсыз? 3 миллион. 3 миллион. Қалың мал 3 миллион әкелген дұрыс дейсіз ғой? Аха, жақсы. Жігіттер айтамыз ғой, іші природа сатып аламын ғой деп. Не өзіңіз қалай ойлайсыз? Қандай көзқарасыз? Негізі мен ойлаймын енді қарсы. Қарсымын мен негізі, потому что енді қазақтардың бәрі, енді ата бабаларымыз бәрі қазақтар ұшып жүрді, негрге шыққан деп бір түлкі басқа жаққа шығып. Енді араб мұсылман. Мұсылман болғанмен енді білмеймін, қарсымын басқа елге шыққандар мұсылман болса да. Енді бұл жігіт 10 миллион теңге біздің қызымызға берген, 10 миллион теңге қазақ қызына қалың мал берген. Сіз енді болашақ жарыңызға өзіңіз қанша қалың мал апарар едіңіз? Өзім болашақ жарыма енді өзім 3 миллион апарған. 3 миллион сіз үшін жақсы баға, иә? Деп ойлаймын енді, иә. Өзіңіздің қалың балыңыз қанша болды негізі? Қалың малым төленген жоқ бізде, ондай болған жоқ бізде. Қалың мал болып төлеген. Өзіңіз қай өңірдесіз? Мен Еңбекші ауылынан. Ол Алматы облысы ма? Алматы облысы, Қарасай ауданы. Жалпы 10 миллион қалың мал деген ол сіз үшін қалай? Білмеймін енді, ол әр өзіне байланысты ғой. Мысалы бізде ондай, біз қалың малды кім төлейді, кім төлемейді, береді, кім береді, кім бермейді дегенде. Сіз өз жарыңызға, болашақ жарыңызға қанша қалың мал беруге дайынсыз? 10 миллион теңге деген енді менің ойымша ол көп. Ол қалың малды өйтіп бере беруге де болмайды деп ойлаймын. Әр отбасының әр состояниясына байланысты ғой. Сіз қанша берер едіңіз енді? Оны енді айта алмаймын енді. Шамамен? 2 миллион, 1 миллион пример. Сол сіз үшін сол дұрыс болатын шығар. Әр отбасыға байланысты ғой. Мынандай жағына бесіктен нық болатын болса мақсатқа, любой қаз сөгізі сен сөзінде қазақтың қыз шетелге темейді. Докажу сөгізді. Просто жігіттер мынандай болу керек. Бар ғой, енді мына интервью берді. Динаралардың қайсын жауабын Гүлмира ханым енді өзіңіз айттыңыз, иә, өзіңіздің аузыңыздан шыққан сөз бес саусақ бірдей емес. Қазақтың бір жігіті бұл жерде енді сіз әншісіз, сіз қоғамда жүрген азаматшасыз. Бұл жігіт камераны көрді де сасылақтап қалды. Солай түсінейік, иә? Солай қабылдайық. Қазақтың жігіттерінің бәрі қағылез, намысы, абыройлы. Жігіттер мықты болу керек. Ел басқаратын әйел емес, қыз емес. Жігіттер мықты болу керек. Зарина, сіз айттыңыз, мен зайыр отыраны мықты. Қалың малым бір азғантай ғана болды дедіңіз ғой енді, иә? Қараңыздар, мен Қарағандының қызымын. Біз жақта қалың мал деген мүлдем түсінік жоқ. Бізде ешқандай ондай жаңағы жалпы ақша деген нәрсе жүрмейді. Кейт бар, кәдімгі кейт береді ғой қазақ. Құдалықтың жөн жоралығы ғана сақталады. Иә, болды. Мен Шымкент жаққа тұрмысқа шыққанмын 11-ші жылы. Ол кезде $1000, ол кезде доллардың құны 150 теңге болатын. Сол кездің ақшасымен $1000 берді. Бірақ менің ата-анам ол $1000-ды ұзақ уақыт қабылдамай қойған. Біз қызымызды сатпаймыз деп. Қараған жақтың сатып. Намыс көрді ғой. Ол біз үшін намыс. Біз осы бағдарламаны дайындау барысында Қазақстанның әр аймағының қалың малын зерттедік. Және әр аймақты әр түрлі екен. Қазір экранға назар аударыңыздар. Алматы, Алматы облысында 100 мыңнан басталып 500 мың теңгеге дейін екен. Ең қымбаты Жетісайдың. Бұл Алматы, Алматы облысы. Одан кейін мінекей Қызылорда, Шымкент, Тараз,
500 мыңнан 5 миллионға дейін. Ал одан кейін бізде Атырау, Ақтөбе, Семей өңірлері ол жерде 100 мыңнан 1000 доллар шамасында. Әдемі. Иә, Қызылорда, Қызылордада 500 және 5 миллион. Сіз Айгүл ханым Қызылорданың қызысыз ғой. Иә. Қалың малыңыз қанша болды? 2006 жылы үйлендім. Сол кезде маған 1000 доллар әкеліп берді күйеуім. Разы болдыңыз ғой. Әрине разымын. Біз үшін Қазалы ауданы өте көп ақша. Мен өзім өте жоғары бағалаймын, қымбат қызмын, сол үшін әр қазақтың қыздары қымбат қыз. Сол үшін қазақтың жігіті болсын, қандай ұлт болсын, қалың мал қалың болу керек. Өмірі де қалың, шикарный болып өмір сүреді. Қазақ қызы әрқашанда бірінші орында болған. Динараны бірінші әйел ретінде өмір бақи бірінші орында тұру керек. Бақытты болыңыздар деңіз. Жаңағы комментария жағымсыз пікірлерге көңіл бөлмеңіз. Жағымсыз пікір болған сайын адам мықты болады, өсет, қателігін түзетеді деңіз психолог ретінде. Және де әрбір қазақтың қызы бірінші орын әйел ма, бірінші орында әйел, өмір бақи бірінші орында болып өтеді деп айтыңыз. Әумин. Қысқа нұсқа айтсаңыз болады. Yeah, welcome to Kazakhstan, Mr. Sultan Aziz. The first I would like to tell you that don't pay attention to haters, don't pay attention to negative reactions because of these critics you will be stronger, more stronger than now. And I wish you happiness and welcome to Kazakhstan and you have to take care and love your wife Dinara till the end of your life. Thank you for her awards, you know, and support. And of course, you know, I'm not paying attention, you know, for any negative, you know, because I'm already a positive person. I just think about the positive things, you know. And of course, I will love her forever, you know. Көп-көп рахмет сізге. Жаңағы сіз айтқандай, қолдауыңызға рахмет. Жаңағы негативке мен әсіресе қатты қарамаймын. Динараны өмірінің аяғына дейін аялап сүйіп өтемін. Екі үшінші әйел алмасын деңіз. Don't take it. Kazakh girls, they must be only the first. Number one, yeah. I think every woman is number one for their husband. Менің ойымша әрбір әйел ол номер бір өзінің күйеуіне. Дұрыс айтады. Сұлтан Азиз Мырза, сіз Динараға үй сыйлапсыз. Mr. Sultan Aziz, you have presented a big house for Dinara. Yes? Yes, correct. Шымкент қаласынан ғой. Алтынбал. Is it house in Шымкент? Алтынбал. Yeah, it's in the cities, Шымкент. Yeah, Шымкент қаласының орталығында. Неге үй, неге көлік емес? Бұл идея қайдан келді? Why did you present to Dinara exactly the house, not the car? How did you get this idea? Because, you know, the first investment in person life, it's home. Ең бірінші вложение жаңағы өмірімізге ол шаңырақ болсын, үй болсын деп ойлаймын. Үй болса көңіл күйде болады деген ой ғой. Бізде сол сәт бар екен, үй тапсырып жатқан. Экранға назар аударайықшы. Happy Valentine, my angel. My answer. I have another gift for you, you know, just flower. What is it? I have this gift to open it. It's key for apartment. What? Yeah. Oh my God. You deserve more. Thank you, Dad. Of course, baby. I cannot believe. Yes, baby, you know, it's a new apartment even. Әзіз Мырза, шаңырақтарыңыз шайқалмасын, қолыңыз құтты болсын. Халықаралық жұптың алдағы жоспары қандай? Олар шетелге көше ме? Жарнамадан кейін білеміз. Сіз өмірге қайта келсеңіз, дәл осы тағдырды қалайтын бедіңіз? Иә. Қанша рет келсем де осы тағдырды қайталанғанын қалайтын едім. Динара бізді қазір қалың көрермен көріп отыр. Иә. Қазақтың қыздарына не дер едің? Міне, мен видео салдым, осыны көре қалдыңдар да, Сауд Арабиясынан барып сендер де осындай күйеу таба қалдыңдар. Қазір просто мен жаман жағынан көрініп жатырмын интернетте. Ашық айтқанда, осы арқылы
ananızın жағдайын жасаңыз. Махаббат ұлтты таңдамайды, махаббат жасты таңдамайды. Сіз бақытты болға лайықсыз. Батырда, ақында, анада, данада, алыпта, анада туады. Мен өкіндіретін нәрсе, сіз енді қазаққа пайда келе алмайсыз да. Сізден туған балдар қазақтыкі болмайды. Сол мен өкіндірет болды. Арап жігітке ұзатылған қазақ қызының өкініші қандай? Олар шетелге көше ме? Дәл қазір білеміз. Бес саусақ бірдей емес. Ешкімнің аузына қаппақ бола алмайсың. Бұл жа желі деген өзі сондай бір керемет осы күннің жағы не дейді, құрал болды ғой. Үйде отырып алып жа, ойына келгенде жазатын, ойына келгенде айтатын. Айтам деген аузға қаппақ жоқ, айта берсін. Менің балам мен қызым құта қаласа, бақытты болса, маған одан асқақтаған ешқандай ештеңе керек емес шын айтса. Сол екеуі бақытты болып, өмірлі шүкірлі болса, вот содан асқан бақыт жоқ менде. Динара, үй берген кезде қандай сезімде болдыңыз? Қатты қуандым. Қазіргі өтіватқан өмірім как будто для меня сказка сияқты. Алтын балық десеңізші. Сіз қазір сіз бақыттысыз ғой, иә? Иә. Это слезы счастья делать. Дұрыс айналдым, бүкіл жалайсыз орнын. Еш өкінбейсіз? Жоқ. Өкінбеймін. Жана Мәрзия апай айтып жатыр, бұл тағдыр ғой енді. Тағдырға қарсы шыға алмаймыз. Бірақ сіз өмірге қайта келсеңіз, дәл осы тағдырды қалайтын ба едіңіз? Иә. Қанша рет келсем де осы тағдырды қайталанғанын қалайтын едім. Қамқорлығын алып отыр ғой. Бір-біріне қамқоршы болып отыр, дұрыс па? Дүние байлық оның бәрі әшейін нәрсе ғой. Шындап келгенде сіздер ойлайсыздар қазір алтын балық басқа. Оның бәрі далбаса. Бұның бәрі шындап келгенде бұлардың бір-біріне деген сезіммен апай қыздың жағдайын жасаса өмір бақи бақытты болады. Динара, бізді қазір қалың көрермен көріп отыр. Иә. Қазақтың қыздарына не дер едің? Қазақтың қыздарына жаңа комментарияда айта кеткенде сен жаман пример жасаватсың деп жазып жатыр ғой. Мына жерде де айтылып жатыр. Әрбір қыздың өзінің миы бар ғой. Мен оларға мінім мен видео салдым, осыны көре қалдыңдар да Сауд Арабиясынан барып сендер де осындай күйеу таба қалдыңдар деп жатқан жоқпын. Әрқайсысының өзінің миы бар, өзінің ата-анасының воспитаниясы бар дегендей. Өздері біледі. Ол олардың өмірлері мен біреуге сенбейді, сен былай жүр, сен былай қыл, сен наған тий, сен наған тиме деп айта алмаймын. Өз бақытыммен бөлісіп жатырмын десеңші. Иә, бұл өз бақытым, өз бақытыммен бөлісіп жатырмын. Және де айтарым, лучше хейт етіп жаман нәрсе бір-бірімізге тілегенше лучше дос болайық, бауыр болайық, бәріміз бір мұсылманбыз, бәріміз сол бір жерге кетеміз болашақта. Кейін Алла қаласа біз Сауд Арабиясына кетіп жатсақ та, сіздер умра мен хаджыға келіп жатсаңыздар, мен қолымнан келген көмегімді көмектесем деп айта аламын сіздерге. Мен ешқашан қазағымды көмегінің қолын қайтармағам. Қазір просто мен жаман жағынан көрініп жатырмын интернетте, бірақ шынайы келгенде мен ондай ешкім жаман адам емеспін. Оны болашақта өздеріңіз көресіз. Динара, сізге енді жаңа бақыт тілеп жатырмыз ғой, мынау екінші некеңіз ғой. Алла осыдан айырмасын. Бақыт деген ол анаңыздың бақытты екенін көру, негізі бақыт деген. Сондықтан жарайды енді, ол боларыс болды, еш не емес. Бақыт тілеймін. Ашық айтқанда осы арқылы анаңыздың жағдайын жасаңыз. Бақыт деген сол. Иә. Ал Динара жан, бақытты болыңыз. Араб елі жалпы әйелдерін қаншайым ретінде аялайды, мысалы. Ол тек араб демей, біздің қазақтың жігіттерде асыл тұқым жігіттер. Міне отыр ғой, қаншама асыл тұқым жігіттер. Отырмыз ғой. Бірақ иә, міне қазақ қыздары, осындай асыл тұқым жігіттер болғанда осындай қазақ жігітіне үйленіңіз. Динара, бақытты бол. Әр адамның өмірі әртүрлі. Махаббат жүрек ұлтты таңдамайды. Иә. Махаббат ұлтты таңдамайды, махаббат жасты таңдамайды. Сіз бақытты болға лайықтысыз, сондықтан сіз әрқашан да королева болып өміріңіз бақытты болып жүре берсін. Рахмет. Боларыс болды, бояусыңды алайын, бақытты болыңыз, сізге ешкім жамандық тілемейді. Шыны керек, мен просто өз ойымды айтып жатырмын. Сіз өзге елдің жігітіне қазақтың әйелдері қандай болу керек екенін көрсетіңіз. Сіз үлгі болыңыз, төбеңізге көтеріңіз еркекті. Мені бір өкіндіретін нәрсе, батырда, ақында, анада, данада, алыпта, анада туады. Мені өкіндіретін нәрсе,
siz endi qazaqqa fayda kere almaysız da. Sizden tuğğan baldar qazaqtıkı bolmaydı. Sol meni ökündiret boldı. Men bul ömürge emen qazaqtarga fayda üçin tuğğan joqmun qo bul ömürde. Ya, biraq endi ol sizin jeke mineniyiñiz da. Ya, onda on ol sizin oyiñiz. Oğan da kelsem. Ya. Layım baxtı bolıñız. Men aytarım osı. Rahmet. Jaña men aytayta salayın jaña özi aytdı Dinara, qazir ömürim сказка сияқты деп, ертегі сияқты деп. Сол ертегі бітпесін ешқашан. Әрбір қазақтың қызына не бересің, қандай үлгі бересің деп жатыр ғой. Бір ғана нәрсе айтайын, сенің ертегің ол ұлтқа байланысты емес, басқаға байланысты емес. Сенің ішкі қазіргі дүниең, сенің осындай состояниең, сенің ертегің басқа қазақтың қыздарына жоқсыз болсын, бақытты болу жағы. Әумин. Динара, бақытты болыңыз, ғұмырлы болыңыз, аман болыңыз, ең бастысы еліміз тыныш болсын. Жаңа айтып отыр ғой. Атын Ибрат, Ибрат айтып отыр ғой, қазақтың тұқымына келмейді деп. Мен оған келіспеймін. Қандай сәби дүниеге алып келсеңіз де, әлемге жақсылығы тиетін бала алып келіңіз. Бақытты болайық, әрқашан жолымыз ашық болсын, көңілді болайық. Мынандай осында көреміз бағдарламасы жасай берсін, мен өте қуаныштымын. Иә, сіздерге де үлкен рахмет тілектеріңізге, сіздерге де бәріңіз семьяларыңызға бақыт тілеймін. Күйеуге тимей жүрген қыздарды өзінің армандаған жігіттерін кездестіріп, жолдастарын бақытты болғанын тілеймін бәріне. Құрметті студия қонақтары, келгендеріңізге рахмет. Және Динара Султан Азиз, біздің ақпарат алаңына келгендеріңізге мың рахмет. Себебі сіздерге қаншама сын тағылып жатыр, мін айтып жатыр. Содан қорықпай өздеріңіздің шындықтарыңызды, ақиқаттарыңызды айтқандарыңыз үшін рахмет. Енді әркімнің өз ойы бар, әркімнің өз шындығы бар. Бірақ десе де әркім өзінше бақытты болуға лайық. Сіздермен болған Руслан Өтепбай, өте бай болыңыздар. Қауышқанша сау болыңыздар. Әмин.